жоқтау айту, егер де шеттен шықпай, өзінің шеңберінен шықпай және де шариғатқа қарсы келетіндей жаңағы шашын жұлып, кеудесін ашып, бетін тырнап, бастағы орамалдарды лақтырып ондай дәрежеде болатын болса, онда ол болмайды. Себебі ол шеттен шығу. Ал шеттен шықпай жылау, мысалы Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Ибраһим перзенті дүние салған кездегі көзден шыққан жасқа сахабалар, я Расулалла, сен бізді тыйған едің ғой жылаудан дегенде, бұл рахымшылық жас емес пе деп жылауға болатындығын. Ал жаңағы Айша анамыздың жоқтау айтқандығы Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям оны тыйым салмағандығы туралы риуаят бар. Сол үшін шариғат шеңберінен шықпай, әдеп шеңберінен шықпай жыласа, жоқтау айтса болады. Әйел балалар егер жоқтау айтатын болса, ер кісілердің емес, өз араларында жоқтаса болады, жоқтау айтса болады. Яғни жоқтау дегенде өткен адамның жақсылығын айтуы, жамандығын айтпайды болса да жоқтауда, оның мысалы батырлардың қаһармандығы, ақындардың жақсылығы, жаңағы жомарттардың жомарттылығы, әдептілердің көркем мінезлерін, солардың жақсы мінездерін айтып басқаларға жеткізу мақсатында, яки оларды халыққа таныстыру мақсатында айтылған жоқтау. Сол арқылы жоқтауға болады.